Ақтөбедегі су айдындарын ондағы балық қорын зерттеу үшін арнайы экспедиция келді. Топ мүшелері ойыл, темір, хромтау аудандарында тексеру жүргізді. Қазір Ақтөбе су қоймасында жұмыс жүргізілуде. Мамандар өңірде су тапшылығы және балықтандыру процесінің жеткілікті деңгейде емес екенін атап өтті. Маусымның 5-нен бері Оралдан келген ғылыми қызметкерлер аймақтағы айдындарды зерттеп жүр. Судың сапасын, балық азығының қорын өлшейді. Осы арқылы балық популяциясының жағдайына баға беріп, келер жылы аулауға болатын көлемін анықтап береді. Қазір осы соңғы 2 жылда су деңгейі көктемгі тасқын жақсы жүрді. Сондықтан көп өзен көлдердің бәрі суға толысты. Сәйкесінше балықтардың уылдырықтау жайылмалары суға толыққандықтан қазіргі уақытта балық қоры тұрақты. Енді келешекте осы уылдырықтау жақсы жүргеннен кейін одан да артуы мүмкін. Тек Ырғыз ауданындағы Ырғыз Тоғай өзен көлдер жүйесіне кіретін көлдерде су тапшылығы байқалады. Ол жақтарда су осы соңғы 5 жылда көлдердің 70%-ға жуығы кеуіп қалды. Негізі балық қорын осы облыс бойынша құрайтын сол Ырғыз Тоғай көлдерінің балық қоры. Арнайы топ 2 аптадан бері Ақтөбе аудандарындағы өзен көлдерден сынама алды. Ойсылғара, Ор өзендеріне барды. Алдағы уақытта Қобда өзеніне зерттеу жүргізбек. Мамандар өңірдегі су қорына қатысты проблеманың бар екенін айтты. Ең бірінші су тапшылығы Ақтөбе облысында, сосын табиғат пайдаланушыларын балықтандыру бірінші міндеті болып табылады. Сол балықтандыру үшін мына посадочный материал дейді, жіберетін балық шабағы тапшылығы бар. Сондай шаруашылықтар аз. Экспедиция өз зерттеуін маусымның 16 күні қорытындылайды. Жиналған сынамалар бойынша Орал қаласындағы зертханада жұмыс жүргізіледі. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.